Еуроводақ Африкадағы босқындар лагерін қаржыландырмақшы. Италия тауларында іздестіру операциялары аяқталды. Парижде сән апталығы өтуде Валентина және Шанель. Еуропадағы алғашқы суасты мұражайы. Еуроодақ ішкі істер министрлері Африкадағы босқындар лагерін қаржыландыруды қарастыруда. Жоспарға сәйкес Біріккен ұлттар ұйымының босқындар ісі бойынша жоғарғы комиссар басқармасы және гуманитарлық ұйымдар сол орында босқындар ісін қарастыратын болады. Сөйтіп Еуроодақ Жерорта теңізі арқылы Еуропа жағалауына бет алушы адамдарды тоқтатпақшы. Көбіне заңсыз тасымалдаушылардың кемесімен келетін босқындардың негізгі бағыттары Ливиядан Италияға бет алуда. Брюссель экономикалық босқындарға жол жауып, тек әскери қақтығыстардан қашып келіп жатырған босқындарды қабылдамақшы. Өткен жылы қауіпті суларды кешіп өтпек болған 4,15 мың босқын қаза тапқан. Еуроодақ Жерорта теңізінде теңіз операциясын бастады. Сондай-ақ ливиялық жағалау күзетін теңіз арқылы саяхаттауды алдын алуға үйретуде. Ендігі кезекте ол теңізден құтқарылған босқындарды келген жағына қайтаруды жоспарлап отыр. Ең басты жоспар Еуропаға кімдер келеді, оны заңсыз тасымалдаушылар емес, Еуропаның өзі шешу керек. Ең бастысы босқындарды заңсыз тасымалдаушылардан құтқару керек. Кейін оларды Еуропадан алшақ қауіпсіз жерге орналастырып, сол жерден кімге көмек керек екендігін анықтау қажет. Ливия немесе оған көршілес елдердегі босқындар лагерін Біріккен ұлттар ұйымы босқындар ісі бойынша жоғарғы комиссариатын немесе халықаралық миграция бойынша ұйым басқаратын болды. Ал соғыстан емес кедейшіліктен қашып келген босқындарды өз елдеріне оралуына көмектесетін болады. Көбіне Ливиядан Италияға бет алған босқындар экономикалық босқындар деп аталады. Олардың Еуроодаққа қалуға мүмкіндіктері жоқ. Италиялық құтқарушылар осыдан бір апта бұрын тауда орналасқан қонақ үйге құлаған қар көшкінінен қаза тапқан 29 адамның мүрдесін тапты. Бұл туралы іздестіру шараларына қатысқан өрт сөндіру бригадасы мәлімдеді. Естеріңізге сала кетейік, алдымен іздестіру құтқару жасағы 11 адамды тапқан, олардың ішінде 4 бала бар. Олардың барлығы тірі, дені аман. Олардың барлығы апат орын алған соң алғашқы 3 күн ішінде табылды. Ауыр қар көшкіні 11 қаңтар күні жер сілкінісінен соң құлап, қонақ үйді қиратқан болатын. Құтқарушылар бірнеше күннен бері құлаған қалың қарды арнайы техникамен қазып, астынан адамдарды құтқарды. Біз алдымен ғимараттың құрылысын зерттеп, оның көшкінге әсерін зерттедік. Біз оның қирағандығын көріп, оның бір бөлшегі қай жерде екендігін анықтауға мүмкіндік алдық. Кейін біз қар көшкіні құлаған кезде қонақ үйдің ішінде не болып жатырғандығын анықтадық. Сөйтіп біз қай бөлшекте адамдардың көп болуы мүмкін деген жерлерді анықтап, қазба жұмыстарына кірістік. Ендігі кезекте құтқару іздестіру операциясы аяқталды. Алайда оқиға орнында әлі де жұмыстар жалғасуда. Оны тергеушілер тобына дайындауда. Олар бұл оқиғаға адам баласының қатысы бар ма екендігін анықтамақ. Белгілі болғандай, алғашқы жер сілкінісі басталған кезде адамдар үйлеріне қайтуға бет алған. Алайда жолдың барлығын қар басқанның салдарынан олар үйлеріне жете алмаған. Сонымен қатар апат алдында қонақ үй менеджері жедел құтқару қызметіне хабарласып, жолды тазалап берулерін де өтінген. Алайда олар дер кезінде амал қолданбаған. Оппозиция итальяндық үкіметті төтенше жағдайларды алдын алу ұйымының дайындығы шамалы деп сөгіс айтуда. Премьер-министр өз кезегінде бұл оқиғаға кінәлілерді анықтап, сонымен қатар соңғы бір жыл ішінде жер сілкінісіне жапа шеккен Италия орталығына қосымша қаржылай көмек көрсетіледі деп уәде берді. Бразилияда 2000 жылдан бері алғаш рет сары безгек ауруы өрши бастады. Елдің денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше 70 адам дертке шалдығып, оның 40-ы көз жұмған. Әсіресе Минас Жерайс штатының тұрғындарының арасында ауру кең таралып барады. Сондықтан дәрігерлер осы өңірге баратындарға міндетті түрде екпе салдыруға кеңес береді. Оған қажетті 11,5 миллион дәрі-дәрмек дайын тұр. Бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымының хабарлауынша жолаушылар сапарға шықпас бұрын 10 күн ішінде екпе салдырса сары безгекке шалдықпауы мүмкін. Ресми мәліметтерге сәйкес бұл сары безгек ошағы соңғы 14 жыл ішінде болып отырған ең ауқымдысы. Медиктер Бразилияның 9 штатының тұрғындарын вакцинация өтуге шақыруда. Шамамен 5,5 мың екпе барлық ел бойынша жайылған, олардың дені қатты жапа шеккен штаттарға жіберілді. Тағы да 6 миллион екпе алдағы күндері жеткізілетін болады. Сонымен қатар бізде 5,5 миллион екпе бар. Оны біз төтенше жағдай орын алған жағдайда қолданатын боламыз.
Жағдайға орай мемлекет тағы да көбейекпе дайындауға дайын отыр. Сарбезге ауруы бұл өткір, респираторлы ауру. Африка және оңтүстік Америкада таралуда. Оның белгілері қатты температура көтеріліп, бастың қатты ауруы, бұлшықеттермен аяқтар ауырып, жүрек айнуымен құсу секілді белгілері бар. Асқынып кеткен жағдайда 50-60%-ға дейін адамдар қаза табуы мүмкін. Сарбезге ауруына қарсы дәрі-дәрмек жоқ. Тек симптоматикалық емдеу жасалады. Бұл ауруға қарсы вакцинация осыдан 80 жыл бұрын жасалған. Вирус сармасы арқылы таралады. Осы маса сонымен қатар зика және денге вирустарын жұқтырады. Сары безгек ауруымен ауырғандарда өмір бойы иммунитет пайда болады. Жапондық сумо палуаны Токиолық шіркеу Мадзиши қарасында салтанатты шараға қатысты. Жапондық сумо палуаны Токиолық шіркеу Мадзиши қарасында салтанатты шараға қатысты. Жұма күні ол жерде мыңдаған адамдар жиналды. Бұл оқиға жергілікті тұрғындар үшін ерекше. Ютака Кисинасато соңғы 19 жылда чемпион атағын алып тұрған алғашқы жапондық. Одан бөлек тағы 3 сумо палуандар бар. Олардың барлығы Монголиядан шыққан. Салтанатты шара 3 сағатқа созылды. Алайда адамдар жақсы жерде орын алып, чемпионды жақынырақ көру үшін таңмен жинала бастады. Соңғы сумошы чемпион палуан осыдан 19 жыл бұрын болды. Біз бұл үшін үлкен мереке. Оның өнері менің ойымдағыдай әлде қайда күшті болып шықты. Сумо ережесіне сәйкес, юкудзона атағы екі тардан қатарынан жеңіске жеткен кезде беріледі. Алайда аталған балуан үшін ерекшелік жасалды. Ол тек ағымдағы жылы қаңтар айында өткен турнирден жеңімпаз атанды. Осыдан бірнеше жыл қатарынан оны үміткер етіп шығарғанымен, ол турнирден тек екінші орынды иеленіп жүрді. Мұндай шараға мен алғаш рет қатысып отырмын. Мэйдзи шіркеуінде салтанатты шара кезінде атмосфера сондай әулиелі болып көрінді. Менің алған әсерім қатты ұнады. Юкудзуно рангы бойынша палуан әр турнирде жеңімпаз атануға жет. Егер олар тиісті өнер көрсете алмаса, онда өз еркімен немесе арнайы комитеттің шешімімен ойыннан кетуі қажет. Соңғы рет юкудз атағын жапондық азамат 1998 жылы алған. Ол Баканахана Масару болатын. 2000 жылы ол отставкаға кетті. Осы күнге дейін ең батыр юкудзона болып, монғол Хакуке Се аталуда. Ол жеңіс тапқан турнирлер санын 37-ге жеткізіп, рекорд орнатты. Валентино сән үйінің көктем жаз 2017 топтамасы. Оны Париждегі сән орталығында көрсетті. Бұл көрсетіліп үлкен қызығушылыққа бөленді. Себебі бұл дизайнер Перпа Оло Питчалидің жеке жұмысы. Бұрын ол Мария Грация Кюримен бірге жұмыс жасаған болатын. Алайда ол Диорға кетіп қалды. Оның киім үлгілері жәннатты стилде сақталып қалған. Бұрында ол өзінің серіктесімен осы стилде жұмыс жасаған болатын. Көйлек түр-түстері бәсеңдетілген. Ашық қызыл, сұр жасыл, ақшыл түстер. Пішіндері сорғалап тұрғандай. Кейбір көйлектер гүлдермен, тастармен безендірілген. Ал кейбіреулері ерелік маталардан тігілген. Көрсетілім музыкасын франциялық композитор Александр Деспла жазған. Ол Оскар сыйлығының иегері. Ал сән үйі Шанель топтамасының көрсетілімі айна іспеттіз подиумда өткізілді. Карл Лагерферт көрермендерді айнала ортасына алып келуге бел буған. Алайда ондағы басты акцент шара орны емес, ал киімдер болды. Оның топтамасында екі стиль жинақталған. 50-ші және 80-ші жылдардағы сән үлгілері бекітілген. Бірінші ол көктемдегі палитрада твит бешпеттері, ал екіншісі құс қауырсындарымен көлемді иықтар. Киімдері қызғалдақ пішіндері бір-бірінен ажыратуда. Барлық киім үлгілердің бір ерекшелігі ол қалың белбеу. Ал көрсетілімнің басты жұлдызы Лили Броуз деп болды. Ол ортаға дизайнермен қолтықтасып қалыңдық образында шықты. Оның үстінде көлемді алғызыл көйлек болды. Иероглифтерді түтікше қағаздарға жазу Қытайдың сан ғасырдан сақталып келе жатқан дәстүрі. Оны үйлер мен кеңселердің есіктеріне іледі. Қытайлықтар бұл жазулар зұлым күштерді қуып, жаңа жылда сәттілік алып келеді деп сенеді. Бүгінде 11 жыл қатарынан Тайваньның Тайюань қаласында осындай жазу жазудан сайыс өтіп келеді. Оған жүздеген кәсіби және әуесқой
каллиграф қатысат, елдің түкпір-түкпірнен келет. Сайыс әділ өту үшін қандай жазу жазылу қажеттілігін ұйымдастырушылар шешет. Соның ішінде бірнеше иероглифтан тұратын бақыт, сәттілік тілеймін деген тілектерді жазу тапсырылады. 75 жасар Лида кәсіби маман деп атауға болады. Ол каллиграфиямен күн сайын айналысады және осы дәстүрді жоғары бағалайды. Жарысқа екінші рет қатысуда. Адамдар қазір түтікше қағаздарды дұрыс бағаламайды. Біздің үйімізде осы арқылы қолайлы атмосфера орнады. Айлы күнтізбеден жаңа жылды сезіндік. Сайысқа жас та кәрі де қатысуда. Кейбіреулер үшін бұл медитация тектес болады. Бұл қағазға мен үлкен иероглифтерді жаза аламын. Ал шағын парақтарға кішкентай қылып жазамын. Осы кезде мен бәрін ұмытып, өзімді еркін ұстаймын. Сайысты Тао Юань мәдениет министрлігі өткізіп жатыр. Мамандар қазіргі дамып кеткен заманда мынандай жаңа жылдық түтікше қағаздарға жазу дәстүрін жаңғырту оңай емес дейді. Механикалық өндіріс кедергісін келтірсе, батыстың да өз әсерін тигізеді. Күллі Тайвань, сондай-ақ Жапония мен Корея батыстың әсерінен бүлінген. Сондықтан ай күнтізбесімен тойланатын жаңа жылды көп елемейді. Жаңа жылдық түтікше қағаздар да көп қолданылмайды. Бұларды еш қиындықсыз бастырып шығаруға болады. Дүкенде қолдан жазуға арналған шиыршы қағаздардың бағасы 4 ақш долларын құрайды. Ал басылып жазылғандары бар болғаны 60 цент тұрады. Басылғаны өте ашық түсті және пластиктен жасалған. Оны іліп қойса, бір жыл бойы жапсырылған жерінде тұра береді. Кейбіреулерге бұл ұнайды. Осындай қолдан жазылған шиыршы қағаздарды қытайлықтар біздің еліміздің 1-3 ғасырындағы Шыңғысхан династиясы кезінде қорған қақпаларына жапсырған екен. Чжэньин фоторедакция саласында қызмет етеді. Өзі осы каллиграфияны меңгеруге бел байлап, арнайы шеберлік сағатына келіп отыр. Шынымды айтса, мен студенттік кездерден осындай сабақтарға аса көңіл бөлмедім. Және қылқалам алып, иероглиф жазудың маған қажеті шамалы болды. Бірақ бүгін өз халқымның мәдениетін білуім, үйреніп, керегін түсініп, осында келдім. Ай күнтізбесі бойынша биыл тауық жылы 28 қаңтарда басталады. Бұл түрлі түсті сүйкімді пішіндер британдық балалар ойыншықтары дүкендерінде сауданың хитіне айналған. Көп кішкентай болғанымен олар бұл саладағы түсімді рекордтық деңгейге дейін арттырып отыр. Өткен жылы нарық көлемі 6%-дан жоғары көтеріліп 4 миллиард 100 миллион евроға жеткен. Қызықты ойыншықтардың бағасы қымбат емес, 100 деген дүрі бар. Балалар олардың топтамасын жинауға әуес. Статистикаға сәйкес, өткен жылы 4 сатылымның біреуі осы ойыншық топтамасы болды. Сұраныс 44%-ға көтерілді. Балалардың қызығушылығы жоғары, себебі бүлдіршіндер құрастырып, топтама жинағанды жақсы көреді. Сатып алуға болатын көптеген ойыншықтар бар, бірақ балалар ата-аналарынан өздеріне ұнағанын ғана сатып алып беруін сұрайды. Кішкентай сатып алушылар қорап ішінде қандай ойыншық барын білмесе де оған қол жеткізуге ынтызар. Оларға сатушы әдемі қорапқа оралған ойыншықты ұсынады. Бұл лотерея ұтысы секілді. Ішінде сирек кездесетін пішін болуы мүмкін. Ал кейде өз топтамасында бар түрі де тап болуы ғажап емес. Бұндай кезде олар былай жасайды. Балалар ойыншықты мектепке алып барады. Егер өздерінде бар пішін кездессе, достар бір-бірімен алмастырып алады. Танымал пішін ойыншыққа қоса дүкенде шағын жарқыраған қуыршақтар пайда болған. Бұл да британдық балалардың кезекті хоббиіне айналуы мүмкін. Бұл орманда өмір сүретін кішкентай жұлдызды перизаттар қараңғыда жарқырайды. Ал егер жарық жерге шығарса, жануын доғарады. Қуыршақтың осы түрінің бағасы 5 евродан төмен тұрады. Өндіруші компания Ұлыбританияда сауда көлемі артады деп үміттеніп отыр. Қазіргі кезде британдық ойыншық базары Еуропадағы ең ірі және әлемдегі көлемі бойынша 4-ші орындағы базар болып саналады. Европадағы алғашқы суасты мұражайы келушілерге ресми түрде есігін айқара ашты. Көрме кеңістігі ретінде Атлант мұхитының түбі пайдаланылды. Дәлірек айтқанда мұхиттың Канар аралының құрамына кіретін испандық Лансароте аралына таяу тұсы. Экспозиция аясында түрлі жастағы және жыныстағы 200-ге адам мүсіні қойылған, көлемі адам бойымен бірдей. Тағы бір ерекше экспонат суасты ботаникалық бау-бақшасын қоршап тұратын ұзындығы 30 метр, салмағы 100 тонна болатын дуал. Тағы бір инсталляция
плод Лампедузы деп аталады. Ол Европадан жақсы үлес алуға үміттеніп, теңізді кесіп өткен босқындарға арналған. Мүсін авторы және мұражайды ашқан британдық Джейсон де Кайрис Тейлор өзінің туындысын 2 жыл бойы жасаған. Инсталляция экологиялық таза материалдан дайындалыпты. Мүсіншінің ойынша, олар су астындағы жасанды мүсіндер рөлін сомдауы тиіс. Қазірдің өзінде мұражайға су асты жануарлары үйірсек көрінеді. Көрмені ұйымдастырудағы тағы бір мақсат – көркем өнер арқылы қоршаған орта мәселелеріне назар аударту. 14 метр тереңдіктегі айрықша үлгідегі мұражайдың сұлулығын барлық сүңгуірлер де тамашалай алады. Келушілерді мұнда экскурсия құраммен жеткізеді. Гидрокостюм, ескек, аяқ пен су астында тыныс алу аппараты міндетті түрде болуы қажет. Мұражайдың құрылысын жергілікті билік қаржыландырады. Британдық сәулетші осындай инсталляцияны Мексика жағалауы Багам және Гренад аралында да ашыпты. Венгрияда құс тұмауына байланысты үйрек пен қаздың бауырынан дайындалған фуаграның бағасы өсіп жатыр. Бұл жергілікті асхананың дәмі тіл үйірер жеңсік асы. Эпидемияға байланысты фермерлер 3 миллионнан астам үй құсының соның ішінде басым бөлігі қаз бен үйректің көзін жоюға мәжбүр болған. Бір ғана Будапешттік базарда үйректің фуаграсының келісі қазірдің өзінде 44 долларға жеткен. Бұл эпидемияға дейінгі бағадан 2 есе қымбат. Кей мейрамханалар туристерге осы сүйікті астарын тауып беруде қиналып отыр. Сонымен қатар қазбен үйректің еттерін жеткізу үзіліп қалуы байқалады. Осы аптада эпидемия кесірінен фуагра шығарудағы жетекші ел Венгрия қаржылай көмек алу үшін Евроодаққа жүгінбек екенін мәлімдеді. Венгриядағы фуагра өндірушілер бұдан өзге осы дағдарыстың шешімін табу үшін болашақта мамандандырылған Еуропа Федерациядан көмек сұрамақшы, себебі аталмыш жайт 8-10 жыл сайын қайталанады. Егер біз еуропалық мәдениет пен сауданың мұра болған басты бөлігін сақтағымыз келсе, Еурокомиссия оның шешімін табуға қатысып, өтемақы механизмін құруы керек. Вирус жоғалып, кетпесі анық. Алдыңғы жылдары Венгрия жылына 1600-1800 тонна фуагра шығарып жүрді. 2017 жылы ең көп дегенде болжам бойынша өткен жылғы көлемнің 60% ғана өндірілуі мүмкін. Үй құстарын жаппай жою 2017 жылы Венгрияның құс өсіру индустриясына зардабын тегізеді. Вирус басылғаннан өзінде құс санын көбейтіп, өндірісті аяқтан тұрғызуға, сауда айналымын бұрынғы қалыпқа келтіру үшін 4-5 ай уақыт керек. Будапешттегі еврейлер тұратын көше қиылысындағы мейрамхананың бірінде үйрек мен қаз етінің балбыраған мол түрінен дәм татуға болады. Қаздың бауырынан жасалған паштет, ұсақ ет салынған мойын, ризотто, үйректің төстері тек осында пісіріледі. Мейрамхана менеджері фуагра жеткізудегі іркіліс 90 айының ортасынан басталғанын айтады. Дағдарыс мереке кезіне шарықтау шегіне жетті. Біз қаздың бауырын сатып ала алмадық, қаттығым баттады. Енді біз бауырмен құс етін 25%-ға жоғары бағаға алып жатырмыз. Дегенмен қажеттілікті толық қанағаттандыру әзір мүмкін емес, сондықтан кей тағам түрлерін ас мәзірінен шығара тұруға тура келеді. Манилада әлем аруы байқауының алдын ала раундтары басталды. Филиппин астанасына ең сұлу атануға өзін лайық деп санаған 86-дан аса үміткер жиналды. Әр бой жеткен Mall of Asia Arena сахнасына суға түсетін киіммен, кеш көйлегімен және ұлттық үлгідегі костюммен шығуы тиіс. Алдын ала раундта 12 бой жеткен таңдалып алынады. Алдыңғы жылы филиппиндік Пиа Вурцбах байқау жеңімпазы атанған болатын. Ол былай деп сөз сөйледі. Позапрошлом году победительницей конкурса стала филиппинка Пиа Вурцбах. Она выступила с речью. Мен әлем аруы осында Филиппинде өтіп жатқанына қуаныштымын, себебі біз ең жақсы жанкерлеріміз. Мен дұрыс айттым ба? Көрермендердің шоудан алған әсерлері керемет. Бүкіл әлем бірікті және бір-бірімізді білмесек те осы байқаудан ләззат алып жүрміз. Көрермендердің киген киіміне қарап, кімге жанкүйер екенін білуге болады. Бұл сұлулық залы және сұлулық жүрегі, әсіресе бізге жаны қалмай қолдау білдіретін филиппиндіктер үшін маңызы зор. Қазір онлайн дауыс беру жүріп жатыр. Оған сәйкес латын американдық бойжеткен алда. Байқау финалы 30 қаңтарда өтеді.